Кейінгі күндері ауа райының күрт жылынып қардың еруі салдарынан қала көшелері мен алаңдарды су басу қаупі туындап тұр. Тіпті кейбір жеке секторлардағы үйлерге су кірген. Шаһар тазалығына тікелей жауапты Жайық Тазағала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұжымы үшін жұмыстың қызған шағы. Екі ауысымдық жұмыс кестесіне көшкен кәсіпорын қосымша көмекке зәру. Жайық Тазағала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының мәлімдеуінше, тәулігіне екі ауысымда 300-ден астам жұмысшы қар суын сору мен тазалық жұмыстарына жұмылдырылған. Биылғы қыстағы әсіресе ақпан, наурыз айларындағы мол түскен ақұлпаның салдарынан су тасу қаупі бар аумақтар назарға алыныпты. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, қыс айларында 638 мың тонна қар арнайы полигондарға тасып шығарылған, ал қар ерісімен 10500 текше метр су сорылып төгілген. Қардың күрт еруіне байланысты бір кәсіпорынның күші жеткіліксіз екені белгілі. Батыс су арнасы Жайық теплоэнергия, Жайық жылу қуаты. Қазір қосымша күнделікті техниканы беріп жатыр. Осы жаңа жеке нелерден, мекемелерден договор істеп олардың да техника қосымша алынып жатыр. Соңғы жылдары қала көшелерінде көлік және жаяу жүргіншілер жолдары құрылысы қарқынды жүргізіліп жатқандығы аян. Бірақ бір әттеген айы арық жүйесінің қарастырылмағандығы. Көп жолдардың жиегіне жаяу жүргіншілер жолы салынады да су ағатын арық жоқ. Сол себепті жеке секторларда жолдар биік тұрғандықтан еріген қар суы аулаға ағады. Арық салған жоқ, мен жол салды арықтан, көп отказалысы, бізге рөнде, зачем отказывать? Бізге отказывать не надо, мына бәрі су бізге үйгі көреді. Мына шарбақтан үш толып тұр суда, мына айналан бәрі су толып тұр. Мыналар ерегенде анжақ көтеріп алды. Мына ара деген ой іш жер, осы араға келеді, ой іш жерге тек қана су деген. Осы үйгі көреді, бізге көреді, басқа ешкім көрмейді. Бәрі көтерді ғой, мына жақта ана тротуар салып қойды, біздерде дымда жоқ, біздерге бәрі су үйгі көріп жатыр. Қала басшылығының пәрменімен арнайы жұмыс тобы құрылып, су басу қаупі бар учаскелерді қардан аршып, су жүретін жыралар тазарту шаралары қолға алынып отыр. Әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлерді бақылауға алып, мол түскен қардан тазартуды жағаттау қажеттігі ескертілді. Су тасқыны қатеріне байланысты тұрғындар қаперіне салып отыру үшін бейнероликтер түсіруді ұсынды. Шаһар тазалығына тікелей байланысты Жайық Таза қала кәсіпорнына қарасты 100-ден астам техника бар. Күннің күрт жылына байланысты бұл техникалардың күші жетіспейтін сыңайлы. Осыған орай өзге де кәсіпорындардан көмек қолын қажет етуде. Бүгінгі таңда 30-дан астам бригада еріген қар суын сорумен айналысады. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.